Бүгін бізде Қайырбек мырзамен төртінші күн сабақтың. Сабақ өте қызықты болды: логика, алгоритм, конкуренттерді зерттеп. Қайырбек мырза жалпы саяхат темасын алып отыр. Саяхат жағында мына жақта конкуренттерді жаңа зерттедік, қандай минустар кетіп жатқан. Не дейсіз енді өзіңіз, қалай болды сабақ, қалай болды? Сабақ өте керемет, күшті болды. Түсіндіру жеңіл. Сабақ өте қызықты, біраз нәрсе үйрендім. Сонда Астанадан Алматыға келгеніме өкінбеймін, біраз білім жинап бара жатырмын. Әлде де енді үйренетін тұстарым көп. Өзің айтып жатырсың ғой, енді бір жылға дейін жаңағы платформа сақталады, иә иә қарым қатынас, кері байланыс болады. Болады. Любой момент сөйлесіп, разбор жасап, бәрін түзетіп, арман қарай дамып кетуге септік тигіземіз деген сияқты. Құдай Құдай қаласа. қаласа, Қаласа. бәрі болады. Өте тамаша, керемет. Конкуренттерден озуға бола ма екен? Қандай минустар кетіп жатқанын көрдіңіз ба? Смело озуға. Мықты, мықты Темірлан деген ана саяхатшылардың өзі де қаншама минустар жіберіп жатыр екен, барлығын көріп шықтық жаңа. Смело озуға болады. Смело Енді озуға. мықты енді деңгейің ютуб саласында десе де, ютуб продюсер десең, продюсер екенсің. Рахмет саған, әке. Рахмет.